Сәлем, сендермен бірге Зизи. Бүгін біз осындай ойын ойнайтын боламыз, симулятор. Кеттік, бастаймыз. Опа, анау қала келді, қала. Енді біз бұл қаланы қиратуымыз керек. Көптеген. Мен бірінші ұшақтардан жіберсем, осыны жіберейік бір. Кеттік. Кетті. Бомбалау кетті қаланы. Қазір көреміз қалай. Мә. Кетті. Көліктер әлі жүр. Әне көріп тұрсыздар. Енді тағы да біреу. Опа. Жаман. Дым қалмады вообще. Мына жерде ғана. Қазір тағы да мынандай бар. Мыналар. Жаман, жаман. Енді құбыжықтардан мынаны жіберейік. Біз басқарамыз енді мынаны. Қазір ат көрейік. Мә, мә. Мә, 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 мә. Ядролық бомба жіберейін. Қазір мына жерге жібере салайық. Бам! Мә! Дымы қалмады ғой қаланың. Ё-моё! Басқа қалаға көшейік енді. Түнгі қала ма? Түнгі қалаға көшейік. Міне кәдімгі Нью-Йорк. Нью-Йорк деп айтсам да болады. Ойбай, кешіріңіздер. Шүкіріп қалдым енді. Не жіберсек болады. Достар, арнаға жазылып, лайк басып кетеміз, достар, өтінемін. Сендерден күтемін. Найзағай жіберейік. Мә! Біреуін смело айырады ғой. Йо, салют жіберейік па. Кетті әне. Кәдімгідей физика бәрі орналасқан. Мына жерде шыныдан жасалған ғимараттар ғой, сол сынып жатыр. Бұл қатты салют қой енді, жай емес. Так. Енді мә, қопарылып жатыр. Қазір бір мынандай жіберейін. Қаланың бәрін ұшырып алып кетеді. Қазір көрсетейін сендерге. Соңында ядролық бомба. Бұл өте қауіпті, ең мықтысы ғой негізі. Мә! Қазір көрейік осылай. Йо, ана ұшып жүрген не бәле? Машиналар ма? Чё-то ойын қуып жатыр. Енді көпірге барайық. Не жіберсек болады? Мынандай жібере салайын. Ана көпір кетейін деп отыр ғой, айттым. Мә! Ка, достар, сендер біріне көрсетейін. Қазір жердің астын қазамыз да. Қазір сынақ болады. Ядролық бомба неге төтеп бере ала ма? Суға. Көретін боламыз. Әне кетті. Дымы қалмады. Қазір су толтырамыз. Толып жатыр. Толсын, соңына дейін. Толып жатыр. Опа, міне келіп жатыр. Жер жоқ вообще. Су толтырайын мына жерге. Қазір ядролық бомба жіберетін боламыз. Мынаны дәу қылайын. Лайкты басамыз, басамыз, басамыз. Давай, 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 давай. Толады қазір. Толсын, толсын, бірақ толсын, сосын жібере саламын. Қалай болады екен, көреміз. Төтеп бере ала ма, төтеп бере алмай ма? Су басты мына қаланы. Қазір соңына дейін толтырып тастайын. Опа, толған сияқты ғой. Болады ма? Толқын болып отыр, көрдіңіздер ме? Физикасы кәдімгідей шынайы жасалған. Ядролық бомба. Кетті әне. Кетті ма? Мә! Суың дейсің ба, бәрін айырады ғой, бәрі. Смело айырады ғой. Өте мықты ядролық бомба деген. Енді тағы да басқа қайсысын тексеріп көрмедік. Мынаны. А, бұны тексердік қой. Мынаны жіберейікші. Химиялық зат. Жаңбыр. Кеттік. Мынандай жақсы мен істетіп көргем. Қазір көресіздер. Мына жер бәріне қойып шығайын, көп-көп. Дайынсыңдар ма? Мә. Бомба ғой. Мә, мә. Так. Мынаны істей көрмедік қой. Мә, жанартау пайда болды. Ішіне бірнеше шығуы мүмкін. Йо. Ана жерде жер. Жерге жібере аламаймыз ғой, ә? Жібере алмаймыз. Мынау немене? Мә. Достар, мынандай ойын бар ғой. Соны түсір десем түсірем. Басқа қалаға кетейік. Опа, міне. Мен басқан жоқпын ғой. Жарайды, баспасам да мынандай жіберемін. Қазір көреміз. Ойбай! Мынау енді сұмдық дәу. Дәулік соншалықты. Мына ғимараттармен бірдей ғой. Қазір ұшақтар жіберейін. Мынаны өзіміз басқарамыз. Осындай тартып алуға кеңес беремін. Өте қызық ойын. Үйде іштеріңізді сусаңыз, осы ойнап отыра бересіз. Бір ғимаратты алып кетсем болады. Мысалы, осылай мына. Өте қызық. Сендер кеңес беремін ойнауға. Енді ұшақтардан жіберейік. Көп жіберейін осылай. Мә, мә, кетті ғой. Мына көпірді көрсетіп жіберейін. Бұны біз ядролық бомбаны істеп көреміз. Мысалы, осындай жер болса, Алматыдай ядролық бомба кетсе, Алматының бәрін алуы мүмкін. Ядролық бомба деген өте өздерің білетін шығарсыңдар. Өте жаман. Мә, бір сәтте бәрін жоқ қылды ғой. Йо. Тағы да жіберейін. Көп жіберсем қандай болады екен? Халі. Көреміз қазір. Ё-моё. Бітті ғана. Достар, бүгінгі видео осы. Бүгінгі осы. Сау болыңыздар. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.